Францияда босқындарға арналған уақытша лагерь пайда болды. Ол Кале қаласының іргесінде ашылған. Алдағы уақытта жаңа орындарға 1,5 мың адам жайғасуы тиіс. Бірінші кезекте мұнда кәмелетке толмаған балалары бар отбасылар орналаспақ. Айта кеткен жөн, Кале қаласында бүгінде 6 мыңға жуық босқын бар. Олардың дені таяу шығыс пен Африка елдерінен келген азаматтар. Мигранттар өздері құрып алған шатырлы лагерьде өмір сүруге мәжбүр. Күн суытқалы босқындардың мұнда тұруы әбден қиындап кеткен. Мен үшін лагердің де, іші жылы контейнердің де еш айырмашылығы жоқ. Өйткен мен мұнда қалғым келмейді. Болашақта Ұлыбританияға жетсем ба деген ой бар. Менің онда отбасым тұрады. Жақындарымды көрмегеніме 3 жылдың жүзі болды.